Al kürmette tele körermen, bugün bizden studiyamızda erekşe qonaqtar keletin bolat deb wade bergen bolatınmın. Esteriñizde bolsa, bugünkü qonaqjay studiyamızga kelip jayğasqan qonaqpen tanıs bolıñızdar. Nurken Orazbekov, yağni fotograf, alumettik jelide qızu talqıga tüsüp jatqan türlü suretlerdiñ avtoru, yağni suretşi desek de boladı oy, bulaşa aytqan kezde är bir zatty objektivtiñ, yağni kameranın közümen köre alatın adamdardıñ biri desek de boladı. Жалпы Нуркен, өзің жайлы айтып өтші біздің көрермендерімізге, қай жылғысың, қалай келдің бұл салаға? Өзім негізі Ордабасы ауданы Мақташ ауылының тумасымын, 1998 жылы дүниеге келгем. Бұл салада 2018 жылы бастадым, фотограф болып. Сол уақыттан бері жұмыс жасап келем. 4 жыл болды, демек? Иә, 4 жыл болды қазірге дейін. Профессиональный фотограф ретінде. Жүргеніңе, иә. Жалпы Нүркен, бұл салаға келмес бұрын, яғни, әрбір адам енді өзінікін тапқанша түрлі нәрселерді іздеп көреді, жасап көреді, түрлі салаларда бақсынап көріп жатады. Өзімізде осы журналистикаға келгенде түрлі саланы бақсынап көргеніміз тағы да бар. Сол секілді, өзің фотограф болам дегенге дейін қандай салалармен айналыстың? Мен негізінде менде фотограф болам деген ой болмаған мүлдем ше. Мәссаған. Иә. Менде басында әрден істеп көр деген, официант болып көрдік, мойықты істеп көрдік, оның барлығын көрдік. И мен 2018 жылы колледжді бітіретін болдым. Сол кезде практикада жүрген кезде қолым бос, не істерімді білмей жүрдім де, қандай жұмыс істерімді. И дизайнер болып істедім мен бірінші фотосалондарда. И дизайнер болып жүріп, жанымда фотограф балдар келетін менің жаныма. Сол кезде фотографтарға қызығып фотограф болғым келді, аналарды көріп, суреттерін көріп, мына күшті екен, былай түсірсем менде болады екен ғой деп. Оңай сияқты көрінді маған негізінде ең басында. Ой, түсіре саламын ғой дедім. Иә, түсіре саламын ғой, оңай ғой деп ойладым да мен оны. И мен фото ең бірінші осы анамның қолдауымен анам маған не әперді, фотоаппарат әперді ең бірінші. Тамаша. И содан бастап кеттім. Кейін ол фотоаппаратты сатып, қазір басқасын алдым өзім. Өзім табыс тауып. Жалпы енді ең алғашқы дүниең қашанда ыстық, иә? Ең алғашқы құрал сайманың, ең алғашқы саған нан тапқан, ақша тапқан дүниең, оның үстіне анаңның сыйлығы болса, ол одан да бәрінен де ыстық дүние болған шығар, иә? Жалпы сол фотоаппарат туралы айтып берші, қандай фотоаппарат болды? Ең алғашқы фотограф ретінде, яғни бірден үлкен фотоаппараттарды алуға көбісінің күші жетпейді ғой енді. Белгілі бір тарапта кішкентайдан бастау керек сияқты. Сол кішкентай фотоаппаратың жайлы айтып берсең. Ол фотографтардың барлығы біледі деп ойлаймын. Қазір маркасы Nikon 610D610 деген фотоаппарат. Объективі 50 мм деген объектив болатын. Ең бірінші фотоаппаратым сол болды. Мен Nikon деген былай бастағанға болады негізінде начинающий фотографтарға. Қолжетімді бағада сапасы да. Қанша алдыңдар сол кезде, мәселен? Ол кезде примерно 500-600 мың алдым ма? 500 мыңға. 2018 жылы 4 жыл бұрын 500 мың деген 1 миллионмен құндас ақша еді ғой, ол кезде. Қазір 1 миллионды примерно. Тамаша. Жалпы Нуркен, жалпы өзің айтып қалдың, колледжде оқып жатқанда, білім алып жатқанда фотограф саласына қызықтым деп. Яғни сенің демек мамандығың басқа сала болып тұр ғой, иә? Мен мамандығым негізінде бұл салаға мүлдем қатысы жоқ негізінде ше. Мамандығың туралы біліп өтсек. Менің мамандығым электрик қой негізінде. Мәссаған. Мен жарық, свет барлығын. Иә, иә, негізінде сондай болған. Мен бірақ ол мамандықты қаламадым да, мен өзім жүрегім қаламады. Мен жасағым келмейді. И ең главный деп ойлаймын, бұл жұмыс істегенде мен қазірдей табыс таба алмайтынмын негізінде. Мен білемін да, таныс балдардың істеп жүргендерін білемін. Осы мен жүрегім қаламады ол жұмысты. 4-3 жыл оқыдым, дипломын алдым, дипломым үйде жатыр. Үйде жатыр. Иә. Мәссаған. Дипломмен жұмыс істеп жатқан жастардың қатары аз екен ғой негізі, қарап тұрсаң. Жалпы Нүркен, жалпы яғни жаңа өз сөзіңді айтып қалдың. Қазіргідей айлық, қазіргідей ақша таппас едім дедің, иә? Енді жасырын болмаса, сұрай кетейік, қазір қанша табасың енді? Мысалға, енді әрбір адамның прайс бол дейді ғой, бағасы, түсіру бағасы. Қаншаға түсіресің? Енді әртүрлі фотосессияның бағалары, тойдың бағасы бөлек. Примерно 30 мың теңге мен 100 мың теңгенің арасында болады. Фотосессиялар 30 мың теңгеден басталады, сағатына қарай, локациясына қарай и 100 мың теңгеге дейін бара береді. Тойлардың бағалары. Жалпы, қазіргі таңда енді айлық табысың қанша? Айлық табысым менде нақты емес, менде примерно миллионнан жоғары.
Миллионнан жоғары. Бір айда. Иә, бір айда. Мәссаған. Мені қызық адамдарды еріксіз елітіп қызықтырып қойдың ғой шында кезінде. Мен де фотограф болғым келіп кетті. Ал енді сұрайын. Фотограф болу үшін не істеу керек? Неден бастау керек? Мәселен, мен фотограф болғым келеді. Ал не істеймін? Неден бастағаным жөн? Ең бірінші қызығушылық болу керек, ол міндетті түрде. Қызығушылық болу керек, іздену керек. Көп суреттер көру керек, шетелдің суреттерін көру керек. Енді ең главный фотограф болсын, фотоаппарат керек қой. Фотоаппарат алу керек. Тамаша. Дәл қазір назарларыңыз менің қолымда фотоаппарат та болсын. Алып көрсетіп көрейін сіздерге. Менің қолымда қанша мыңның фотограф тұр? Фотоаппараты тұр? На қалған. Жоқ, мынаның өзі ғана. Иә, бұның өзі ғана примерно 800 мың теңгедей. Менің қолымда дәл қазір 800 мың теңге тұр. Міне, қарап көріп алсаңыздар болады. Дәл қазір бұл жерде жеке объектив бар. Яғни камераға, яғни түсірген кезде затты бір әдемі етіп алатын дүние десек те болады, иә, объектив деп. Бұл фотоаппаратпен қалай қолданған дұрыс, қалай бастаған жөн, мәселен? Ең алдымен бұл фотоаппаратта ең главный үш настройка бар, соны білсе болды барлығы. Қандай настройкалар? ISO, выдержка, диафрагма деген үш настройка бар. Яғни қарапайым тілмен түсіндіріп өтсең. Қарапайым тілмен ISO деген жарығын көбейтетін, азайтатын. Диафрагма деген, мысалы бізде диафрагма деген бар. Оны азайтқан сайын суреттің артында размытие көп болады. Сурет қазір барлық қызға да сондай суреттерге арта бұлдыраған суреттерге сондай сурет жасауға болады. Фокус деп айтамыз ғой, қарапайым айтқанда. Иә, фокус деп айтады. Телефонда сөйтіп айта болады. Портрет режим деген сияқты. Сондай рөл атқарады. Ең главный солар. Видершка деген, ол да жарыққа, жарықтың рөлін атқарады. Қараңғыға жарық болады. Үшінші дүние? Үшеуі сол. Үшеуі де айтып қойдың ғой, иә? Тамаша. Жалпы осы үш құрал сайманыңызды дұрыстап алсаңыздар, сіздер суретке оп-оңай жеп-жегіл түсіресіздер. Ал қараңыздар, сіздер бір суретке түсіріп қояйын. Қалай баса дедім, мына қайсысын басайын, қалай қоссам? Өзіңнің аппаратың болмағаннан кейін өте қиын екен, қалай не басу керек екенін білмейсің. Міне қараңыздар. Ал маған қарап күліп тұрыңыздар, құрметті телекөрермендер, сіздерді түсіріп жатырмын. Дәл осындай әдемі кадр алу үшін әдетте тойда, я болмаса бір орындарда жүрген кезде жаңағы операторлар былай-былай қолмен байқалайтындар бар. Еще қарайды да, бүйтіп қарасаң, еді еріксіз жүзіңе қарап күледі. Сосын оның түріне қарасаң еріксіз күлесің. Сондағы мысалға фотографтардың бұл ерекше стилі ме, қалай? Адамдарды күлдірту үшін істей ме? Ол фотографтар назарын аударта білу керек, адамдарды көңілді эмоциясын жеткізе алу керек. Сол үшін шығар, көңілді қылып адамдар қарататыны күлдіртіп. Жалпы тамаша. Ал Нұркен, енді сурет сәтті шығу үшін не істеу керек? Мәселен, енді сен фотограф ретінде өзіңнің ойыңды айтып өттің. Ал біз суретке түсуші ретінде, жаңағы объект ретінде, я болмаса кейіпкер ретінде не істеуіміз керек? Соны айтып өтші. Негізінде суретке түсетін адам ең главный ол басқа нәрсені ойламау керек. Ойындағы уайым барлығын шығарып тастау керек негізінде. Суреттің әдемі шығу соған байланысты негізі. Шынай эмоциясын көрсете алмайды бір деген ойлап тұрса, былай айтқанда сурет шынай шықпайды, әдемі шықпайды. Тек соны ойлау керек, суретті ойлау керек, ештеңені ойламай. Басқа ештеңеге назарын бөлмеу керек. Назар аудармау керек, иә. Яғни үйіңіздегі басыңыздағы проблеманы бәрін тастап кетіп, тек қана сол суретті ғана ойлау керек, иә. Сол сәтті ғана ойлаған жөн, дұрыс, иә. Тамаша. Жалпы қазір мән беріп тұрсаңыздар, енді столдың үстінде дәл қазір фотоаппараттан өзге тағы да бірнеше заттар тұр. Оны көрсетіп өткен жөн санап отырмыз. Көрсетіп өтсең. Бұл фотоаппараттың вспышкасы, яғни жарық беретін фотоаппарат, иә. Бұл зданиялардың ішінде қолданылады, тойханаларда деген сияқты. Далада бұл қажет емес. Мен ұстап көрейін. И мынау синхронизатор. Бұл жаңағы вспышка мен фотоаппаратты екеуін бірге жалғайтын. Ұзақ арақашықтықта вспышка бөлек тұра береді, сол кезде суретке түсіруге болады бұнымен. Түсінікті. Көп пайдасы деді бұның негізінде. Пайдасы көп, иә. Бұны әдетте бір кабинеттерде, жаңағыдай здание деп айтып қалдың, бір орындарда ғана қолданған жөн деп айттың, иә. Қалай? Ғимараттың ішінде. Ғимараттардың ішінде. Қазір мысалға бірдеңе түсіретін болса, осындай аппараттарды қолданғаным жөн. Ал егер бұндай жоқ қадамдар не істейді сонда? Ол кезде табиғи жарыққа жүгінеді. Бұл басқа амал жоқ. Басқа амал жоқ. Енді қолдан сет жасай алмайсыздар десей. Тамаша. Қосып көре аламыз ба? Иә, әрине. Не қызық?
Андай бир жаңа зат ұстаған кездегі бір эмоциям болды ғой менің де бір. Енді онша түсіне алмаймын. Мындай заттарды түсінбей де тұрмын. Шыны керек түсіну үшін фотограф болу керек шығар, мүмкін. Тамаша. Тағы бір үшінші зат тұр. Бұл фотографтың объективі бұл да. Бұл да объектив. Яғни объектив деп отырғанымыз не? Бұл фотографтың. Бұл фотографтың басында ең главный суретке түсіретін зат осы. Зат ғой. Объектив. Бұл объективтер қаншаға бөлінеді? Қанша түрі болады? Соны айтып өтсең. Объектив түрі өте көп негізінде. Әр түрлі миллиметріне қарай. Бұл ең универсальный, ең легендарный объектив. Барлығына кете беретін түрі. Тойда да фотосессия кез келген нәрсені түсіре береді. Бұл ең мықты фотографтардың өзі осыны қолданады да бұл. Бүкіл әлемдік деңгейде де. Универсальный ба, былайша айтқанда. Яғни мысалға бұл затпен барлық дүниені түсіре бересіздер дегеніңіз келіп тұр ғой тамаша. Аха, жалпы қателеспесем, бұл объективтердің өзін жеке-жеке сатып алуға болады, иә? Жеке-жеке сатып. Мәселен, бұл жерде мен қазір көріп тұрғаным екі объектив көріп тұрмын. Екеуінің құнын айтып өтсең. Бұл примерно қазір 80 мың теңгедей тұрады. Мынаның өзі ғана 80 мың. Ал ана объектив бөлек примерно 250 мың теңгедей тұрады. 250 мың. Сонда дәл қазір жалпы сенің осындай сапалы сурет шығаруың үшін қанша мың теңге кетіп тұр? Миллионнан көп қой. Миллионнан көп кетіп тұр, иә? Полный. Полный құрал жабдыққа миллионнан көп кетіп тұр. Түсінікті. Тамаша, яғни қолыңызда миллионнан көп ақша болса, сіз де фотограф бола алатын шығарсыздар бәлкім, бірақ ол үшін міндетті түрде уақытпен санасқаныңыз жөн болады. Өйткені кез келген істі бастамас бұрын сіздің қоржыныңызда тәжірибе деген алтын дүние болғаны жөн екен. Жалпы Нүркен, жаңа айтып өттіңіз, суретке түскен кезде барлық нәрсені ұмытып, суретті ғана ойлау керек деп. Бұдан өзге суретке түскенде қандай лайфхактарды қолданған жөн? Мәселен, қалай отырған жөн, қалай тұрған жөн, не болмаса қолды қалай ұстаған жөн. Кейбір жерлерде енді әлеуметтік желілерді көрсетіп жатады ғой. Арық болу үшін, мысалға камераға арық болып түсу үшін алдыңызға жастықты қойып, түскеніңіз жөн, сонда арық болып тұрасыз деген сияқты бір өздерінің лайфхактарын ұсынып жатады әлеуметтік желілерде. Я болмаса жастықты былай ұстаңыз, сонда арық болып тұрасыз. Я болмаса бір мүсініңіздің келбетін әдемі етіп көрсетесіз деген сияқты бір лайфхактар бар шығар. Ұсынып өтсең көрермендерімізге. Ол лайфхак болғанда ол негізінде сол түсірілім барысында қолданатын нәрселер өте көп. Бірақ арық болудың ең несі, главное сол суретті төменнен түсіру ғой. Яғни астыдан түсіру керек. Иә, астыдан түсірсе адам арық және ұзын көрінеді негізінде. Тағы да қандай лайфхактар бар? Адамның өзі ұстануы керек. Негізі өте көп қой, практика барысында түсірілім барысында. Дәл қазір мәселен айтып көрейікші мәселен. Иә, мысал үлкен денелі адам болса алдынан тіке осылай тіке түскен дұрыс. Былай жанымен болса енді үлкен болып кетеді. Көрінеді деген сияқты. Сол үшін тіке түсу керек. Иә, тіке түсе беру керек мүмкіндігінше негізінде. Тағы да? Сол дәл қазір ойыма сеңге келмей тұр негізінде. Сосын тағы да естуім бойынша мысалғана шашты артқа қарай жіберіп түскен жөн деп айтып жатады. Алды қарай мүлдем қоймаған жөн дейді. Осыған жауап тұрасыз? Жоқ, алдыға әдемі болса қойған дұрыс қой, бірақ көп шаштар былай алдына қойылған кезде киімге мешет етеді негізінде. Киімге киім әдемі көрінеді, иә? Сол үшін артқа жіберген жөн. Түсінікті. Яғни суретке түскен кездегі бірнеше лайфхактарды назарларыңызға ұсындық, пайдалы болды деген ойдамыз. Жалпы Нүркен, өзіңе тоқталып өтейікші тағы да. Өзің не нәрселерді түсіргенді жөн көресің, не нәрселерді түсірген ұнайды? Мәселен, кейбір адамдарға табиғатты түсірген ұнайды, кейбір адамдарға бір тау тасты түсірген ұнайды, кейбіреулерге өзен көлді, кейбіреулерге адамды түсірген, тойды түсірген ұнайды деген сияқты. Қандай объект сен үшін маңызды, қандай құнды? Әркім әр нәрседен рахат алады негізінде. Бұл фото деген негізінде ләззат алатын нәрсе ғой негізінде. Жақсы көріп істейтін болса, мен енді ондай табиғат деген қазір қызығушылығым жоқ менде. Табиғатты түсіру дегенше менде сол фотосессиялар студияда, табиғатта, тойда да түсірген қатты ұнамайды негізінде, шынымды айтсам. Ұнамайды. Той адамды шаршатады, уақыт көп кетеді деген сияқты. Сол фотосессиялар ғой менде. Яғни адамдар түсірген сияқты ғой, иә? Жеке адамдар көбінесе. Жалпы қателеспесем, сонымен қатар фотографтардың жаңағыдай қорына love story деген дүние бар. Яғни екі жас жұбайдың үйлену тойында көрсететін махаббат хикаясының видеосы, иә? Былайша айтқан кезде. Love story түсірген ұнай ма өзіңе? Иә, ұнайды. Ол жерде шынайы эмоциялар көп болады.
2 жастын бақыт сәттерін көргенде бізге күшті негізінде ше. Сондай көрген кезде өзіңізді былай үйленгіңіз деп біледі негізінде. Соларды көріп. Тамаша. Жалпы Нүркен үйленгіміз келіп кетеді дегеніне қарағанда өзің бойдақсың, иә? Иә, мен бойдақпын қазір. Ал қыздар құлақтарыңызға алтын сырға дәл осындай айына 1 миллион табатын жігіт керек болса, мінекей алдарыңыз отыр деп қояйын да. Жалпы Нүркен, әлеуметтік желілерде сенің жұмыстарыңды қайдан көре аламыз? Яғни бір арнайы бір сайт бар ма, әлде бір YouTube-тан ба, қай жерден көре аламыз? Енді қазіргі таңда ең актуальный приложение ол Instagram, барлық қолданатын қосымша. Иә, барлық қолданатын қосымша. Ол енді бізде фотографтардың барлығында портфолио ретінде қалыптасып қалды негізінде. Менде жұмыс парақшасы бар. Instagram Нүркен Оразбеков деген, сол жерден көрсе болады. Мен жұмыстарым. Нүркен Оразбеков. Жай ғана, иә? Иә. Тамаша. Сол әлеуметтік желілерден Нүркеннің жасаған жұмыстарын көре аласыздар. Менде негізі Нүркенді дәл осы әлеуметтік желідегі фото суреттеріне қарап қызығып студияға шақырған болатынмын. Пайдалы болды деген. Сенім дейміз құрметті телекөрермен. Ал Нүркен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалған шығар. Егер көрермендерімізге ұсынатын өзіңнің таңғы тілегің, ой пікірің, ой азығың болса, мархабат. Таңғы тілегің болса, мархабат. Таңғы тілек, оны не дейміз? Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, басты дендеріңіз сау болсын, сол бақытты болыңыздар деп. Бақытты болыңыздар дейсің ғой. Тамаша. Өмір бір ақ рет беріледі, сол өмірді лайықты түсіргіздер дейсің ғой. Тамаша. Ал құрметті телекөрермен, сіздердің назарларыңызға суретке қалай жөнді түсу керек, суретті қалай, яғни фотосессияда қалай дұрыс қимылдар жасау керек, соның барлығын назарларыңызға ұсындық, пайдалы болды деген ниеттеміз. Ендеше келесі кезекте әулетке нәсе әңге берейік, арнамыздан алыстамаңыздар.